30 жылға толған қазақ мемлекеті, қазақ елінің тәуелсіздігі бұл қазақ халқының маңдайына бұйырған ең бірінші бақыты, біздің ұрпақтың ең баға жетпес қазынасы. Осы тәуелсіздікті біз ұстап тұра алсақ, ұрпақтан ұрпаққа табыс ете алсақ, лайықты мемлекет, лайықты қоғам ауысқан сайын дұрыс алға қадам басалсақ деген арман рет әрбір адамның жүрегінде. Сондықтан тәуелсіздігіміздің мызғымай мәңгілікке жасап, еліміздің іші жаудан, сырты даудан аман болып, келер тек қана 30 жылдарда емес, бірнеше ғасырларға баратын елдігіміздің тәуелсіздігіміз мәңгі болсын, мағыналы болсын. Тілімізден де, дінімізден де, салт дәстүрімізден де топырақтан тамырлатын ұлдар қалыптасын, қыздар қалыптасын. Осы тәуелсіздіктің бір-бір уығы секілді баянды қылатын, мемлекетіміздің болашағын кемел қылатын, ертеңге деген сенімді арттыратын қазақтың шынайы қарагөз азаматтарының тұлға болып қалыптасуына жағдай жасайтын қоғамды алға қадам бастыра берейік. Тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. 30 жылдықтарда бірнеше дәуірлерге, келер ғасырларға қадам басар Қазақстанның тәуелсіздігі дейтін ұлы ұғым көк туымыз мәңгі желбіреп, сол тәуелсіздігіміз мәңгі жасай берсін.